Қыз бен жігіттің арасында шынайы достық болады дегенге сенесіз бе? Әлде достық махаббатқа ұласып кетеді деп ойлайсыз ба? Бұл сұрақтарға бүгінгі хабарда бірге жауап іздеп көрейік. Армысыз қымбатты көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырыбымыз қыз бен жігіт арасында достық бола ма деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, біз сіздерден қоңырау күтеміз. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82. Олай болса, бүгінгі студияның қонақтармен таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта Алматы облысы бойынша рухани жаңғыру жобалық кеңсесінің бөлім басшысы Бағдат Талғатұлы, және Magic Voice тобының мүшесі Дарын Бахар. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді бүгінгі тақырыбымыз жалпы қыз бен жігіт арасында достық бола ма деп аталады. Ең алдымен дос дегеніміз кім, достық дегеніміз не деген сұраққа жауап беріп алайық. Одан кейін ары қарай хабарымызды жалғаймыз. Қайсыларыңыз жауап бересіздер? Бағдат, өзіңіз бастаңыз. Так, енді дос деген тақырыпта ең басты дос деген не мағынаны білдіреді? Кейде айтады ғой, дос деген сөздің өзі үш әріптен тұрады. Туыс деген төрт әріп, бес әріптен тұратын негізінде ыстық болады дейді. Енді достардың да өз түрлері көп деп айтылған. Әркім мысалы шынайы достар болады, жан берерлік достар болады. Сол секілді досында адал дос, жаңағы екі жүзді дос болуы мүмкін. Достың айта берсек көп деген сырлар өте көп. Сондықтан дос дегенін шынайы дос болу деген ол адамның сенің шын өмірінде қандай қиыншылығың бар, қандай не бар, қол үшін беретін, сен үшін жанын ашып тұратын досты шынайы дос деп аталамыз. Енді мысалы дос дегенімізді бала кезден бірге өскен, үнемі сенің жаныңнан табылатын адамды айтамыз ба? Жоқ, әлде бір екі жыл көлемінде сенің жанында шынайы өзінің адалдығын білдіретін достарды айта аламыз ба? Бұл жерде негізі дос деп тек қана жаңағы бала кезден бірге өскен балаларды дос деп айта аламыз. Бірақ олардың ішінде де шынайы достар да болады, және де өтірік достар да болады. Амал достар болады. Амал достар да болады. Ал бірақ арасында жаңағы айтып отырсыз ғой, бір екі жыл көлемінде таныс болған достар да болады. Олардың ішінде де шынайы достар болуы мүмкін. Бірақ негізі оларды дос емес, жолдастар дейді. Өйткені жолдан қосылған достар дейді. Сен дос деген сен бала кезден бірге өсіп кетіп жатқан жігіттерді дос деп атайды. Ал енді жолда жаңағы бір екі жыл көлемінде жұмыс барысында немесе оқу барысында кездестірген, ол сенің жолында кездескен достарың деп как жолдас ретінде қабылдауға болады. Бірақ олардың іштерінде де нағыз достар болады деп айтамын. Рахмет, Бағдат. Дарын, сізден сұрайыншы, сіз үшін дос деген кім? Нағыз шынайы досыңыз бар ма өмірде? Иә, бар. Жасыңыз қазір? Жасым 19-да. 19-да. Бала кезден жаңағы Бағдат ағамыз айтып кетті ғой, жолаушы дос дейді, соның барлығы бар. Енді айта берсең, бұл тақырып өте көп. Негізінде ақыреттік дос болған дұрыс дейді ғой. Ол қалай түсінеміз соны? Ақыреттік дос деген мысалға сенің жанынан әрдайым табылатын, бала кезден бері бірге жүретін бе? Қиыншылығыңда да қайғыңда да бірге бөлісіп жүретін достарды сол ақыреттік достар деп айтасыз. Сізде бар ма сондай дос? Иә, бар әрине. Бала кезден бірге? Иә, бала кезден. Енді бір қазіргі кезде көбінесе жастардан естиміз, иә, қазіргі таңда ер азаматтардың да арасында шынайы достар жоқ. Барлығы бір амал дос ретінде өздерін жаңағы көрсетеді. Қандай да бір қиындық болып жатса, бірден сатып кетеді деп жатады. Қазіргі кезде шынайы дос деген бар ма? Қазіргі кезде мен өз басымнан айтылам. Негізі қазіргі кезде де шынайы достар да бар. Өйткені өз басымнан талай достарым да бар. Солардың ішінен айтылам. Қанша қиын қыстау кезеңде болған кездерімде болды. Сол кездерде де достарым да менен бет бұрмай, қол ұшын беріп, қолдан келгенше аямай көмектескен кездерде болған. Сол себепті білмеймін, енді қазіргі кезде қазіргі жастардың арасында мүмкін бір стереотип қабылданған шығар сондай, достық жоқ деген. Бірақ мен өз ойым әлі күнге шейін енді ер адамдардың арасында достық, шынайы достық бар деп айта аламын. Енді қыз балалардың арасында енді достық бар деп ол жағын мен ештеңке айта алмаймын. Енді Бағдат, айтыңызшы, жалпы шынайы достардың саны қаншау бола алады? Бір ғана шынайы досың бола ала ма? Жоқ, әлде 10 мысалы, 20 деген сияқты? Шыны керек айтатын болсақ, ары кетсе енді 5 шынайы досқа дейін ғана болады деп айтамын. Мен өз ойым. Одан ары? Одан артық енді ол енді өтірік деп айтамын. Басқа балалар айтып жатса, мен шынайы
10 досым бар, 20 досым бар, барлығы мен үшін, барлығына дайын дегеніне мен сенбеспін. Ар кетсе, шын, сенің үшін жаны ашар, жаным бере алатындай достары бір санаулық қана, бір 5 адамнан аспау мүмкін. Мүмкін 5-тен бір аз болатынсыз. Одан да аз да болу мүмкін. Оны бірақ қазір енді ондай жағдайға ешкім жетпеді, жаным беретіндей жағдайға, бірақ енді сол мен айтарым, ары кетсе бір 5-6 одан артық дос болмас деп ойлаймын. 5-тен біреуі ғана сен үшін шынайы тілекші болып отыруы мүмкін, иә. Енді жаңа айтып қалдыңыз, иә, қыздарды айта алмаймын деп. Иә. Қыздардың арасында жалпы достық бола ма? Мен өз ойымды айтайын, мен өз ойымша қыздардың арасында достық жоқ деп ойлаймын. Аха, не себеп? Өйткені өз басымнан талай көрген кездерім болды, қаншама екеуі соншама құрбы құрдас бала кезден бірге дос болып жүрді. Біреуі бір жігітпен жүреді, ертеңінде қарасаң қасында құрбысы сол жігітке үйленіп алған болып отырды. Сонда қай жерден айтылады да, мысалы шынайы достық дейсіз ғой. Бірақ жігіттердің де арасында сондай дүниелер қазір бар ғой. Біз сонда олды білмедім, оған көзім жетпеді. Қалай айтамыз? Сіздің ойыңызша қалай? Менің ойымша білмеймін, ол да болуы мүмкін. Енді әркімде әрқалай ғой, мысалға қызғаншақтық болуы мүмкін, арасын іріткі салуы мүмкін. Енді ол адамның өзіне байланысты негізінде. Мысалы, іріткі салу деп қалдыңыз, иә? Мысалы, бала кезден бірге дос болып жүрген адамдарды, адамдардың бойында бір қызғаныш сезімі пайда болса, міндетті түрде ол жаңағы амал досқа айналып кетуі мүмкін. Мүмкін. Жігіттердің де арасында сондай бар ғой, иә? Болу мүмкін, енді менің басымнан енді ондай жағдай өтіп көрмепті. Бірақ болу мүмкін енді. Енді өзіміздің бүгінгі тақырыпқа қарай ойыссақ. Жалпы енді басында дос дегеніміз кім, иә? Достық дегеніміз не дегенді біліп алдық. Енді жалпы қыз бен жігіттің арасында достық бола ма деген бүгінгі тақырыбымыз. Осыны айтсаңыздар. Талқыласақ дейсіз ғой. Қалай ойлайсыздар? Енді мен өз ойым. Енді айтып өтейін. Негізі ер адам мен қыз баланың арасында достық бар деп айта алмаймын. Мен ондайға сенбеймін, шыны керек. Өйткені мүмкін там жұмыс барысында да жұмыс қызметтес, немесе класстас, немесе курстас болуы мүмкін шығар. Мүмкін сенімен ақылдасатын, сөйлесетін, бүйтіп дос ретінде енді бір сондай бір жан дос деп айта алмаймын, бірақ уақытша, иә. Сенімен жаңа жұмыс барысында, оқу барысында ғана кездескен жолдас ретінде қабылдай аламын. Ал былай енді шынайы бір іштегі жарып бүкіл жаңағы жан дүниеңді айтып жылап оған отыратындай ондай дос бар деп айта алмаймын. Бірақ осы тақырыпқа келсек, міндетті түрде қоғамда екі пікір айтылады. Екі пікір. Бірі жаңағы бар дейді, бірі жоқ деп айтады, иә. Сіздің сонда мектепте не болмаса жаңағы университетте, иә, қыз баламен дос болмадыңыз ба ешқашан? Дос болғанда қалай? Оқып жүрген кезде дос болдық. Оқып бітірді, ары қарай ондай қатты бір араласымыз жоқ. Қандай достық болды сол кезде? Достық кезінде сабақ барысында там барлық енді ұлдары бар, қыздары бар, группаластар бірге жиналып бір жерге барып отырған кездер. Енді жеке досыммен бүйтіп қасымда қызбен бірге сен досымсың жүр деп екеуміз жеке бір жаққа барып отырған кездер болмапты. Ондай, өйткені неғып мен ондай пікірдемін, өйткені ер адам мен әйел адам қаншайтқанмен табиғи жаратылыс. Ер адам мен әйел адам жаратылғаннан кейін адам баласын екеуін бір-біріне деген сүйіспеншілік болып тұрады. Міндетті түрде. Немесе ер адам жақтан, немесе әйел адам жақтан, қыз бала жақтан. Любом случае екі жақтың бір өзінде көңілі болады. Рахмет, Бағдат, сіздің ойыңызды түсіндік. Енді Дарынның ойын тыңдайықшы. Дарын, сіздің ойыңыз Бағдатқа тіптен керісінше, иә? Бағдат ағамен келіспеймін. Ол болуы 100-100, әркім әрқалай айтады, бірақ мен келісемін. Менің дос қыздарым бар, соның ішінде атап өтсем екеуі. Есімдерін атай аласыз ба қазір? Сізді мүмкін теледидардан көріп отырған шығар. Біреуінің есімі Нұршат, біреуінің есімі Күләш. Сізбен құрдассыздар? Иә, құрдаспыз бәріміз. Біреуі 99 жылғы, біреуі менімен құрдас. Сонда жаңағы мектептен бірге оқыдыңыздар ма? Қай уақыттан бері? Жоқ, танысқанымызға биыл міне 4 жыл. Қай жерде танысып едіңіздер? Сонда бірге оқымадыңыздар, ауылда бірге өспедіңіздер. Біз оқуға түскен жылдарынан бастап таныстық. Содан бері араласып, жақынырақ танысып. Енді жоғары оқу орнында бірге оқыдыңыздар ма? Жоқ, енді жоғары орынға әлі түспедік, биыл бітіреміз, 4-ші курспын. Енді өте қатты жақын дос десек те болады.
мысалы айтыңыздаршы, күнне қанша уақыт бір-бірлеріңізді мысалы көрмей тұра алмайсыздар. Сондай достық па сіздерде? Мысалы болады ғой, я мен мына досымды көрмесем мен шыдай алмаймын, мен оған осы әңгімемді айтуым керек міндетті түрде. Күнне бір-екі рет онымен жүздесуім керек деген сияқты мысалы әңгімелер айтылады, я? Біз WhatsApp желісінде күнделікті WhatsApp желісінде сөйлесесіздер. Күнделікті сөйлесіп тұрамыз. Аптасына жоқ дегенде бір екі немесе үш рет кездесіп тұрамыз. Кездесесіздер. Кездескенде жаңағы бір жаққа отырып тамақтанасыздар ма, жоқ әлде кофе, шай деген сияқты? Әрқалай өзіміз құрған пландарға байланысты. Кейде үйлеріне барып шай ішіп әңгіме айтып, екі сағат отырып қайтамыз. Ал кейде былай сыртта кездесіп жүріп әңгіме айтып қайтамыз. Сізде жаңағы ер азамат шынайы достарыңыз бар ма? Ұлдар? Бар, иә. Бар. Сонда айырмашылық қандай? Қыз бала мен дос болу? Айырмашылығы енді қыздар көбінесе жаңағы сырларын, мен айтқан сырымды мысалы ешкім айтпайды. Тек қана өзінде ғана ұстап отырады. Сіз жігіттерге айтсаңыз, сырыңызды бірден біліп қоя ма? Сырымызды білгенде енді ол мүмкін біреуін айтып қой мүмкін мысалға. Жігіттер айтып қояды. Иә, жігіттің де онда жақын досы болуы мүмкін ғой. Оған айтып қой мүмкін. Дарын, сөзіңіз аузыңызда, Бағдат. Солай ма жігіттердің арасында расымен? Жоқ әлде сіздерде басқаша ма? Ер адам өсек тасы деген енді ол қазір таңда миға сыймас әңгіме деп ойлаймын. Ол енді оғандығы қарсымын негізі. Мүмкін Дарын бір жаңағы досына бір сырды айтты, одан жаңағы айтып қойды, иә? Сізде бір күдік пайда болды. Демек мен жігіттермен емес қыздармен дос болуым керек деген сияқты бір ой қалыптасып қалды ма сізде? Жоқ, ондай ой қалыптасқан жоқ. Онда айтқан кездер болды енді. Бірақ қыздармен өзіме жалпы қыздармен дос болған қатты ұнайды. Араласып сөйлескенге де өте жақсы. Оңай тіл табысасыздар ма? Аха, тез. Қыздар сіздерге, сізге сырын айта ма? Мысалы, мынандай бір жігіт маған ұнап қалды. Иә? Не болмаса тағы басқа. Көп қой енді қыздардың әңгімелері. Иә, айтады. Сырларын айтады. Мысалы, осындай жігітпен жүріп жүрмін. Маған мына жер ұнамайды мысалға. Сіз кеңес бересіз бе қандай да? Иә, менен сұрайды. Мысалы, ұлдар не ұнатады, қыздар қандай болғанын ұнатады деп. Мен енді барымша жауап беремін. Қызық екен расымен Дарын, біздің редакторларымыз сауалнама жүргізген еді. Сол сауалнаманы көріп шығайықшы, кімнің ойы қандай? Жалпы досты кім қалай түсінеді? Және де жалпы қыз бен жігіттің арасында достық бола ма деген сауалнама. Экранға назар аударыңыздар. Болады. Сіздің досыңыз болды ма, қыз досыңыз? Болды. Қанша жыл дос болдыңыздар? 11 жыл. Қазір араласыңыздар ма? Иә, семейный қазір. Бала шағалы. Жақсы болмайды. Неге? Өйткені либо қыз жігітті жақсы көреді, либо ол қызды жақсы көреді. Қыз бен жігіттің арасында дос, меніңше достық болмайды, достық махаббатқа айналып кетеді. Өзіңіздің досыңыз болған жоқ па? Енді жай сонда қатты сырлас емес, былай жай жолдас ретінде болды ғой әкім. Ол қатты достық махаббатқа айналып кетеді. Достық болады әрине. Бар. Көп болған жоқ енді. Болады. Өздерің достарың бар ма? Бар. Класстас ұлдар дос. Қанша жыл дос? Кішкентай кезімізден бастауыштан бері дос. Мектеп бітірдік өзіміз содан бері доспыз. Махаббатқа ұласып кеткен жағдайлар болған жоқ ондай. Қыз бен жігіттің арасында достық бола ма? Болады. Өзіңіздің досыңыз бар ма? Бар. Мен айта алмаймын конкретно осы адам деп. Но мендегі дос ұл балалар көп. Мектеп кезінде жақсы дос болдық, содан кейін де оқып жүрген кезде дос болдық, семьямызбен араластық, дос болдық. Иә, мен достарым көп ұлдардан. Қанша жыл дос болдық? Біз туғаннан бері бірге дос болып келе жатырмыз. Қыз бен жігіттің арасында достық бола ма? Болады. Қыздардан қарағанда несімен ерекшеленеді? Дұрыс совет бере алады. Болады, болады. Өзіңіздің ер досыңыз болды ма? Болды. Қанша жыл дос болдыңыз? 1-2 жыл, наверное. Ал қазір ше? Қазір жоқ. Не себепті? Жұмыстан уақыт жоқ қазір. Ал
Ардақта ғайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз қыз бен жігіт арасында достық бола ма деп аталады. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Хабарласыңыздар, біз сіздерден қоңырау күтудеміз. Енді сауалнаманы көрдік. Жаңа айтып кеткендей пікір жаңағы екіге бөлінеді. 50-50. Біреу болады десе, біреу жоқ деп жатады. Е? Сонда жаңа айтып жатыр. Ер баламен дос болсаң, дұрыс кеңес береді деп жатыр. Жаңа дарында айтып кетті, қыздар менен көбінесе кеңес сұрайды, мен оларға жаңағы жігіттерді сұрауы мүмкін, е? Ұнатып жүрген жаңағы жігіттерін. Сіз демек дұрыс кеңес беріп жүрсіз. Бағдат, сіздің ойыңызды жаңа дұрыс тыңдамадық. Не ойынша? Жаңағы айтты ғой, дұрыс кеңес береді, қалай сөйлесесіздер, сырларын айтады деген сияқты, е? Бағдат, сіз ойлана тұрыңыз, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Біздің тұрақты көрерменіміз Раушан апа байланысқа шығып отыр екен. Саламатсыз ба? Аха, мен ғой. Саламатсыз ба, Раушан апа? Қайырлы кеш. Сәлеметсіздер ме? Жатырып отырмын. Мына бүгін дос туралы бір жақсы тақырып өтіп отыр екен. Мен соны көріп отырып, мына жан жақта достарым көп еді. Өзім бір оқыған, соны кейін былай қызметтес. Мына адамның дос болуы өзіңе байланысты. Өзің адал болсаң, өзің мейірімді болсаң, досың көп болады. Бірақ көп болғанмен оның ішінде шынайы достар ғана болады. Барлығы дос, бірақ оның кейбіреуінде жаңағыдай жақсы араласып, жанашып тұратын достар көп. Раушан апа, бүгінгі тақырыбымызға қарай ойыссақ, жалпы жігіт пен қыз арасындағы достық жайлы. Қыз бен жігіттің арасында мен қалауымды көремін. Қыз бен жігіттің арасында немене достық болмайды. Доспын, доспын дейді, бірінің жігітін тартып алады, бірінің қызын тартып алады. Не болмаса бірімен бірі үйленіп, осы аралар жаңағыдай жанжал болып жатады, мен сенбеймін. Демек, қыз бен жігіттің арасында достық болмайды, түбінде махаббатқа ұласады дейсіз ғой? Махаббатқа ұласады, бірақ оның бәріне бірдей топырақ шашпаймыз. Оның ғана енді кейбіреуінде ғана болмаса, достықтың да досы бар ғой, адамның өзіне байланысты деп отырмын. Соны кейін мен мына өзім бір немді айтайыншы, ана Жезқазғанда біз тұрдық, менің жолдасым дәрігер болды ғой. Сонда бізде гинеколог, санврач, невропатолог, барлығы сондай бір алты жанұя болдық. Жезқазған қаласында біз атақты болдық. 20 жыл бойы жанұямыздың кереметті жаңағыдай араласып, бірақ көп өмірден озып кетті. Бізге мына мектепте бірден 11-ші классқа дейін Дәрмен мен Гүлғайша деген подругам болды. Жаңа досымыз болды, о да өмірден озып кетті. Осы бір-біріне бала шағамызға жаңағындай керемет жан ашып, қызметке тұрғызып, сондай бір нағыз достар осылар деп ойлаймын. Ал енді бірақ жігіт пен қыздың арасында достық болмайды. Рахмет. Құлақтарды алтын сырға. Рахмет, хабарласып, өзіңіздің ойыңызбен бөлісіп жатқаныңызға алғыс білдіреміз, Раушан апа. Рахмет. Қымбатты көрермендер, бізге хабарласыңыздар, біз сіздерден қоңырау күтудеміз. Біздің бүгінгі тақырымыз қыз бен жігіт арасында достық бола ма деп аталады, хабарласыңыздар. Бағдат, жалпы жаңа дарын айтып отыр, е? Кеңес беремін деп, қыздарымызды сауалнамадан көрдік. Қыздармен құрбы жаңағы болғанша, жаңағы ұлдармен дос болғанда көбінесе қалайды, е? Енді бұған да сұрақ. Бұған қалай жауап берсем болады? Енді көпке тоже, Раушан апамыз айтады ғой, көпке топырақ шашуға болмайды. Мысалы, бауырым айтып отыр, біраз ішінде арасында дос қыздарым бар дейді. Бірақ мен өз басым ондайға сенбеймін, оған категорически қарсымын. Өйткені неліктен? Мүмкін бойдақ кездері біреумен бір қыздармен кез келген ер адам болсын, кез келген қыз бала болсын өзіне жар іздейді. Ол ер адам арасынан болсын, қыз баланың арасынан болсын. Сөйтіп ойлаған айтады ғой, алыс жерден ар болғанша жақыннан неғып дор болмайсың. Қасында жол досын ер адам мүмкін жаңағы қасында жүрген жолдасын досым деп жүрген сол жігіт сені ұнатып жүрген шығар бұрыннан. Ол сол себеп сені ұнатқаннан кейін ғана сенімен сырласып, саған жаны ашып, саған әртүрлі советтер айтты. Бәрібір түбінде осы қыз маған қарайды ау деген оймен. Сол кезде қыз ойлануы мүмкін, егер де вот шынымен де мені бұрыннан көзімді ашып қарамаған қасымда жүр екен ғой бақытым деп ойлауы да мүмкін. Сол себепті мен өз ойым, бұл арада жаңа достық қарым қатынас болмайды деп ойлаймын сол себепті. Рахмет, Бағдат. Бізге хабарласқан тағы көрерменіміз бар екен. Тікелей эфирге қосса. Алло, сәлеметсіздер ме? С
саламатсыз ба? Шекерлі қаласынан хабарласып тұрдым, есім Майда болады. Аха, тыңдап отырмыз. Өзімнің пікірімді білдіре кетейін деп едім, мына жерде жігіт пен қыздың арасындағы достық болады дейді ғой. Мен өзім басым сенбеймін оған, мен болмайды деп ойлаймын. Не себепті? Себебін түсіндіре кетсеңіз. Өйткені мен уже мысалы қанша пример дейді ғой, өзім көз алдымнан өтті, қанша достық, ең аяғында достық пен біткен жоқ, мысалы сөйлеспей кетіп те жатты, араларында там жігіт пен қыз сияқты да жүріп кетіп жатыр. Сол үшін менің ойым сондай, жігіт пен қыздың арасында достық болмайды деп ойлаймын. Мхм, мүмкін көрермен желідесіз бе? Иә, иә. Енді қазіргі кезде қыз бен жігіт арасында достық бір сәнге айналып кеткен жоқ па? Сіздің ойыңызша қалай? Ол сол, мен де солай ойлаймын, сәнге айналып кеткен дейді. Бірақ та ішінде былай расында ол достық болмайды деп ойлаймын. Просто былай бір елдің көзінше, былай сырт келбетке, сырт көзге сөйтіп көрінеді. Ал былай шынына келген кезде ол достық шынымен достық деп ойламаймын. Мхм. Сіздің жігіт достарыңыз жоқ қой сонда? Негізі болмады ма мектепте, жоғары оқу орнында? Болды. Сол өзі аяғы дұрыс аяқталмаған соң өзім көзім жетіп отыр да сол жағдайға. Көзіңіз жеткеннен кейін ойыңыз өзгерді, демек басында басқа ойда болғансыз? Басында басқа ойда болған. Көрермен, рахмет хабарласқаныңызға. Дарын, естіп жатырсыз, иә? Бізге көрермендеріміз де хабарласып жатыр, Бағдат та айтып отыр. Жалпы бұл хабардан кейін ойыңыз өзгеріп кетпей ме? Жоқ, жоқ. Енді көпке тапырақ. Мүмкін жаңағы дос қыздарыңызға қандай да бір жаңағы жүрек түбіңізде, иә, бір сезім бар шығар. Мүмкін қандай да бір қыздарды ұнатып жүріп, содан бір ұқсастық іздейтін шығарсыз. Қалай? Жоқ, енді ондай жоқ. Енді мысал келтіре кетсем, осы жақындағаны жаңағы бір дос қызым үйленді. Карантинге байланысты тойына бармадық. Үйленген, бірақ біз былай кездесіп, кәдімгідей дос ретінде тамақ ішіп, не болмаса кездесіп серуендеуге шығып тұрамыз. Жігітімен, күйеуіммен былай таныс емеспін, бірақ мені көреді. Бірақ одан қызғаншақтық деген ондай. Енді сіздер қалай кездесуге барасыздар? Оның жолдасы да келеді ғой. Демек, жоқ әлде өзі де келе бере ме? Жоқ, ондай кездер болған енді. Бірақ көбінде өзі айтады, осылай досыммен кездесуге барамын деп. Оған қарсы емес? Қарсы емес. Қалай сондай болуы мүмкін бе? Мүмкін. Оның дәлелі ретінде біз болып тұрғаны. Сонда не әңгімелесесіздер? Не айтасыздар? Енді бұрынғы кезде мысалы сабақ туралы әңгімелесетін шығарсыздар, иә? Кітапханаға бірге баратын боларсыздар. Жігіт іздеу мәселесімен сол ақыл. Иә, қазіргі кезде қандай бір ортақ қызығушылықтар бар ма әлде? Мысалы ол тұрмыстағы келіншек, иә? Енді тұрмыстағы келіншек пен ер азаматы бар жаңағы қызбен не әңгімелесесіздер? Сол көрерменге қызық шығар мүмкін. Тақырыптар өте көп енді. Кейде сабақ жайында, кейде қыз жайында болады. Маған айтады енді, жүре бермей, үйленсеңші, жасында келді деп. Қалыңдап айтады, жақсырақ қыздар тауып берейін ба деп. Енді айта берсек, арасында әңгіме көп енді, әртүрлі тақырыптар айтылады. Енді Бағдат, мысалы қазір қыздар, иә, өзімізде мысалы тұрмысқа шыққаннан кейін ең жақын деген құрбыларымыздың өзімен араласпай кетіп жатамыз, иә? Ол басқа жаққа тұрмысқа шығады, мысалы біз басқа жаққа деген сияқты, иә? Ал енді Дарынның жағдайы бір қызық болып отырған жоқ па сізге? Мен негізі өзіме қызық болып отыр. Дарын, ол мысалы құрбым деп отырсың, аға досым дейсің, үйленгенде көп болды ма? Қанша уақыт болды? Бір екі айдай болды ғой. Бұл енді пока басталмасы. Әлі күйеуімен енді ғана болды, мысалы бір үйде отбасы құру деген, ол да отбасы құрудан үлкен бір қадам. Бірінші үш жыл өте қиын болады кез келген отбасыда. Одан кейін ары қарай алла бұйыртып жатса өзі бір ыңғайына түседі дейді ғой, өзі ыңғайына келеді. Өйткені екі жақта бөлек өскен адамдар, олар бір біріне үйренгенше бәк уақыт өтеді. Бірақ та өзіңді сол жігіттің орнына қойып көр. Сен үйленгенсің, үйлендің, сен әйелің сені сұранып тұрса, мен осында жаңағы ер досым бар, сонымен бар кездесіп кетіп баратын болсаң, өзің қандай күйде боласың? Просто өзіңді қойып көрсін ғой. Енді өз басымнан өткеннен кейін енді рұқсат беремін. Өте жақын дос болса, бір-бірімен
жаңдай жақынырақ өте жақын араласса. Иә, енді бақылап қарасыз. Мысалы, қыз бен жігіт бір ауылда өскен, жаңағы көрші болып тұрған, иә, тіпті. Енді сіздерде ондай жағдай болмаса да сондайлар бар, иә. Мысалы, осындай кезде қыз тұрмысқа шықты, бірақ жақын араласты. Жаңағы жігіттің қызы бар. Қыздың жігіті бар деген сияқты, иә. Мысалы, дос болып жүрсе де, мысалы, несі айып? Жоқ, оның енді айып жоқ шығар, енді. Өйткені өз басымда өтпегеннен кейін мен айта алмаймын. Түсінбейсіз бе? Иә, ондай түсінбеймін де. Өйткені, енді дарын өзім бауырым, дінге сенетін не шығасың, мұсылман бауырымсың ғой өзіңді. Енді даже пайғамбарымыз Мұхаммед салсалам шариғаты бойынша да келген айтқан өсиеті де бар. Әйелдің қызғанбаған еркек дейді, жәннатқа кірмейді деп айтылған. Ол кез келген ер адамның... Ол қызғанбаймын деп тұрған жоқ. Ол мәселе ода емес қой. Кез келген қалай айтсам екен сізге, қалай айтсам екен. Бұл жерде айтып отырған мақсаты неде? Ертеңгі күні ол біреудің келіншегі, оған ер адам жақтан көз мүмкін, сөз болуы мүмкін. Ертең туыстары көріп қалса, иә, үйленіп алып, таңғы басқа жігітпен жүру екен. Ол қайдан білсін, ол дос екен, жан дос екен. Осы ертеңгі күні сондай үлкен сындарға қалады. Ертеңгі күйеуі неге біреу айтады, дос көріп қалады, сен әйеліңді көрдің, аяқта бір жігітпен кофе ішіп отыр, шай ішіп отыр. Бағдат, енді қазіргі кезде жастарымыз тіптен басқаша. Заман өзгерді ме, адам өзгерді ме, иә? Мысалы, жастар оны жақсы мүмкін қабылдайтын шығар. Мүмкін жаңағы досыңыздың жолдасы, иә, шынымен жаңағы келіншегін түсінетін шығар. Мүмкін енді шынайы дос деп тұрсыздар ғой, иә. Мүмкін бір сырларыңызды айтпаса, бір-бірінсіз жаңағы шынымен өмір сүре алмайтын да адамдар болып жатады, иә. Мүмкін шынымен сондай дүние шығар, иә. Иә, шынымен доспыз. Енді күнделікті бір күн сайын кездесу деген ондай жоқ. Енді арасында бір-бірімізді көріміз кеп тұрғанда, әңгіме айтқымыз кеп тұрғанда, сырымызды... Іштеріңізге сыймай бір-бірлеріңізге тезірек мына жаңалықты жеткізсем екен деген сияқты, иә? Сырларымызды айтуға жиналып қалған кезде бір-бірімізді шақырып кездесіп айтамыз. Енді бір артықшылығы қараңыз, сіздің жаңағы қыз досыңыз, иә, жаңағы жолдасымен таныстырып қойған. Мынау менің досым. Демек, бұда тұрған ештеңе жоқ. Егер де таныстырмай, жасырын кездесіп жүрсе, бұны достық деп айта алмас едік, иә, негізінде. Таныстырды ма арнайы? Арнайы таныстырмады, бірақ біз өзіміз былай жаңағы кездесіп отырған кезде айтып отырдық. Айтып, сол кезде жігітін көріп, сол кезде танысқанбыз. Үндемеді ме жігіті? А, үндемеді. Жақсы тіл табысып кетті. Сізден сұраған жоқ па, неге менің келіншегіммен дос болып жүрсің деген сияқты? Енді ол жаңағы 3-4 жылдай болып араласып жүрміз деп. Содан бері айтылған зат болғаннан кейін енді өзі түсінді. Қалжыңдап айтқан жоқ па, енді сен шақырсаң кездесуге жіберіп тұрамын, әңгімелесуге деген сияқты? Жоқ, ондай ештеңе айтпады. Енді жаңағы айтып жатыр ғой, жаңағы бір дос қызым бар. Оның жаңағы жаңағы туыстары немесе әке шешелері қате түсініп қалуы мүмкін деп айтып жатыр. Бірақ оның әке шешелері сізді таниды, иә? Иә, бірақ мені таниды, үйлеріне барды. Жігіт жақтыкі танымайды ғой. Жігіт жақтыкі танымайды. А, бірақ негізі қыз жақтыкі де танымайды. Негізі тағы бір дос қызым бар, екі дос қыз бар ғой. Жаңағы екінші дос қызымның үйіне барып, жаңағы сөйлесіп, әңгіме айтып, жаңағы шай ішіп қайтамыз. Кейде бір-бірімізді көргіміз келген кезде. Мамасы былай мені таниды, иә. Бүгін мен Жетісу телеарнасына сұхбат беруге барамын, осындай сыралғы деген хабарға деп достарыңызға айттыңыз ба? Бір досыма шет жағасын айтып қалжыңдадым. Көріп отырған шығар сізді? Мүмкін көріп отырған шығар. Егер де дарынның жаңағы дос қызы, есімі кім дедіңіз? Нұршат Күләш. Күләш, иә. Бізді көріп отырсаңыздар, хабарласыңыздар. Шынымен осындай шынайы достық деген болатын шығар мүмкін. Біздің көптеген көрермендеріміз оны түсінбей қалуы мүмкін. Мысалы, біздің қонағымыз Бағдат мырза тіптен бұндай нәрсені түсінбеймін деп отыр. Енді жалпы қыздардың арасында достық жоқ деп отырмыз, иә. Жаңағы қызбен дос болғанның артықшылығы туралы айтайықшы. Қандай артықшылықтары бар? Мысалы, ер азаматқа айта алмаған дүниені қыз балаға айта аласыздар ма? Егер достарыңыз қыз бала болып жатса. Енді қалай айтсам екен. Енді негізі қыз балаға мен ондай ештеңе айта алмас едім. Енді тек қана ертеңгі күні үйленгеннен кейін, мысалы, қазіргі таңда мен айта аламын деп. Өйткені мен сүйікті жарым бар қасымда.
оған қорқпай, ішіндегі сырымды да, қандай қиыншылық болса да, барлығын айталам. Өйткені ол сіздің жарыңыз. Өйткені ол жан жарым, ол мені түсіне алады, ертеңгі қиыншылық болсын, жақсылық болсын, қандай жағдай болмасын, қасымда болады. Сол үшін жарымды, тек қана жарымын айталам деп айталам. Енді одан бөлек бір қызға өз сырымды айтып, жағдайым қиын болып жүр деп еді тағы жазасыз. Бағдат мырза, енді бізде тек қана дарын емес, иә. Мысалы, осы хабарға дайындалу барысында мен көптеген әріптестерімнен де сұрадым. Жалпы қыз бала мен жігіт арасында достық бола ма деген кезде болады деп жауап берді. Тіпті қазіргі күнде отбасын құрған бір-бірімізбен араласа береміз. Тіпті басқа қалада тұрса мен оның үйіне тіптен еш қысылмастан барып демалып шай тамағымды ішіп жүре беремін дейтіндер де бар. Ода тұрған ештеңе жоқ, шынымен қыз бен жігіттің арасында достық болады дейтіндер көп екен негізінде. Білмедім оны, сен білмедім. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, көрерменнің ойы қандай екен білейікші. Саламатсыз ба көрермен? Өзіңізді таныстыра өтіңізші алдымен. Сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Мен Алматы облысын хабарластырым, есім Айша болады. Айша, тыңдап отырмыз. Менің бүгінгі тақырып жаңағы қыз бен жігіт арасындағы достық бола ма деп. Менің ойымша достық болады. Неге десеңіз, өмірде де әртүрлі жағдайлар болады ғой. Жаңағы қыз бен жігіт мүмкін кішкентайынан, жастайынан жаңағыдай бірге өскен болуы мүмкін. Бір-біріне ағалық қарындас болмаса, бір әпкелі іні сияқты болуы мүмкін. Бір-біріне бауыр басып кетуі мүмкін дейсіз ғой. Иә, бауыр басып кетуі мүмкін. Иә, ал егер жаңағыдай болашақта жаңағыдай қыздың жігіті болмаса, күйеуі жаңағы қызғанып жататындай болса, енді егер бір қалай ұзақ жылғы достықты сонда бір адамның айтуымен бола бір жолға ат қойылған кесу, енді білмеймін, ойланар жылдық жағдай. Сіз тұрмысқа шыққансыз ба, Айша? Жоқ, тұрмыс құрмағанмын. Тұрмыс құрған жағдайда сіз жаңағы досыңыз бар ғой, иә, өзіңіздің шынайы жаңағы бала кезден бірге өскен? Жоқ, енді жоқ, бірақ менің өзім ойыңыз өмірлік жаңағы қалай болса мысалы ретінде көріп жүрген адамдарым бар да, солай. Демек жолдасына қарсы шығып досымен араласа беру керек дейсіз ғой, иә? Жоқ, бұл жерде жолдасына қарсы шығу дегенде емес, просто енді болмашы бір қызғаныш деп ойлаймын да, ондай нәрсені рұқсат бермеу деген ол қалай болуы мүмкін да. Жақсы, түсіндік сізді. Демек сіз қалыпты жағдай, қыз баламен дос болуға болады, ал ер баламен неге демексіз ғой, иә? Иә, иә, дәл солай. Рахмет хабарласқаныңызға, ойыңызды түсіндік. Рахмет. Дарын, хабарласқан көрерменіміз сіздің жағыңызда сияқты, иә? Расымен, мүмкін сізден жасы кіші ма жаңағы дос қызыңыздың? Біреу менімен құрдас, біреуі үлкен. Үлкен. Мүмкін сіз оған жаңағы апкедей қарайсыз ба, әлде қалай? Жоқ, білмеймін. Сізге іні ретінде қарай ма, әлде қалай? Ондай іні немесе аға ретінде ондай ештеме жоқ. Кәдімгі бір-бірімен құрдас сияқты қалжыңдасып, кәдімгідей құрдас сияқты жүреміз, кәдімгідей араласып. Көмек кезде, көмек керек болса, көмектесесіздер бір-бірлеріңізге. Мысалы, жігіт достарыңыз да бар, иә? Бар. Ол кісілер жаңағы сіздің қыз баламен дос болып, жаңағы солармен кездесуге барып жүргеніңізді қалай қабылдайды? Қарсы емес, оларды айтады, саған қарап тамсанамын дейді. Әйтеу қашан болсын, саған көмектесіп, әрдайым қолдау көрсетіп жүреді, соған қарап мен де қызбен дос болғым келеді дейтін балалар бар. Кәдімгідей жақсы, өте жақын дос деп айтуға болады. Барлық сырларыңызды айта бересіздер ме бір бірлеріңізге? Басында айтудан ыңғайсызданатынбыз бір бірімізге. Кейіндеп бір бірімізге үйренісе бастағаннан кейін уже қалай білдіңіздер сіздер біз шынайы доспыз деп бір бірлеріңізге кәдімгідей айттыңыздар ма? Жоқ, олай айтпадық, білмеймін оны. Әлде бір бірлеріңізге бауыр басып қалдыңыздар? Аяқ астынан сондай пайда болды. Ол бірден пайда болған жоқ, бір жылдай, бір жарым жылдай сондай уақыт өтті. Одан кейін бір бірімізге кәдімгідей жақсы бауыр басып кеткенімізді біліп айтпасақ та бір бірімізге түсінікті болып кетті. Бағдат мырза, сіздің келіншегіңіздің достары болса жоқ әлде бар ма? Достары жоқ деп айта алмаймын, достары бар, бірақ оны қалай қабылдағанда, енді әйелім сүйген жарым болғаннан кейін онда қарсы жоқ деп осы жерде балта шапқандай шауып тастай алмаймын,
жок, ол сенин досуң эмес, болду бүгүн эмесе умут деп ондой бир тиран эмеспиз Кудайга шүгүр. Энди бирок дос болгондон кийин сырласат нетет, бирок энди кездешүүгө барган жагдай болсо да, оган уже бирге барабыз деп. Аны мени калдырмайт, бирге барайык, жолугайык, отурайык. Аларды мен таныштырды. Бирок бир эки жигит достору бар, алар мен бир сондай бир сырласатында эле бир кездесетиндей кайта-кайта ондой жагдайда эмес. Ондой дарежеде эмес. Дос доспен туган күн ар бир жанагыдай өзүнүн бир мерекелик кездери болгон кезде бир сондой бир ситуациялар да болгон кезде бир шектеуде гана жолугабыз деп айталам. Дарын айтыңызчы энди жалпы бул достуктарыңыз алдыгы убакта жаңагы жалгасын таба ма? Э, арине. Сенимсиз бе? Э, сенимдимин. Казыркы таңда энди аптасына бир рет немесе эки аптасына бир рет кездешпесек басымыз ауырат дейсиз. Басымыз ауырат кадимдей. Бири-бирибизди көргүбүз келип турат. Мисалы, азыр карантин убактында жанагы студенттердин көбүсүн ауылга жиберди. Сол убакта жанагы биз 2 ай немесе 3 айдан аса ауылда болдук да, и WhatsApp-та күнү бири-бирибизге жазабыз. Калай кездешсек болады, не болмаса так башка да аңгемелер болду. Сөйтип акырын аянда солай бир күнү белгилеп, кадимби өзүбүз ауылдагылар калага келип кездешип, кадимби тамашып кеткен болатынбыз. Кызық екен, иә? Біздің көрермендеріміз таң қалып отырған болар. Дәл қазір біздің сөзімізге тұздық болар. Бір бейне сюжет көріп алайықшы, одан кейін жалғастырамыз. Қыз бен жігіт арасында достық бола ма деген сауалға келгенде әркімнің пікірі әрқилы. Бұл тұрғыда бірі мұндай достықтың барына сенсе, енді бірі қыз бен жігіт арасындағы достықтың өміршең еместігін айтады. Көпшілік ер мен әйел арасындағы достықтың махаббатқа ұласатынына кәміл сенімді. Қарым-қатынаста өзара сезім болмаса да, бозбаланың не бойжеткеннің жүрек түкпірінде махаббат бар немесе уақыт өте пайда болады деп санайды. Десек те, қазақтың жігітінен дос таба алмай қызды болса мен саған мұң шағамын деп Фариза ақынға өлең арнаған поэзия тарланы Мұқағалидің өзі арадағы достықты қадір тұтқан. Достық сөзінің өзі адалдық, бауырмалдық, жанашырлық деген ұғымдармен астаса демес пе? Кішкентайынан тайғылындай тебісіп, бірге өскен бала күнгі достар қаншама. Алдамшы заманда қайғы мен қуанышыңда шын тілеулес болып, сыйласатын ағаңдай қамқор, қарындасындай жанашыр жанның болғанына не жетсін. Ардақта ғайын біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдайықшы. Саламатсыз ба, көрермен? Сіз тікелей эфирде. Сіз өзіңізді алдымен таныстыра кетіңіз. Сәлеметсіз бе, мен Алагөл өңірінен хабарласып тұрмын. Есімім Тоғжан болады. Жалпы бүгінгі тақырыпқа орай өзімнің пікірімді білдірсем деп ем. Тыңдап отырмыз. Қыз бен ер адамның арасында жалпы достық болады деп ойламаймын. Себебі біріншіден бұл менің өзім басымнан өткен жағдай, яғни мен жаңа дос деп қабылдаған жігіттердің барлығы дерлік ақыр соңында соңы жаңа махаббатпен сізді ұнатқан сезімін, иә, сезімін білдірумен аяқталып жатты бұның барлығы. Содан міне енді осыдан кейін мен жаңағы қызбен арасында достық болады дегенге сенбейтін болдым. Басында иә сенеді, неге болмасқа деген секілді жаңағы болмайды деген адамдарға қарсы пікірімді білдіретінмін. Енді қазір өзім де осындай ойдамын. Енді мына студияға келіп отырған қонағымызға сұрақ қояйын деп едім, және айтып отыр ғой, қызбен жігіттің арасында достық болады деп. Егер де жаңағы басы бос өзіңіздің дос қызыңызбен аяқ астынан бір сезім ұшқыны пайда болса, не істейсіз? Жоқ, ондай болмайды. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Алагөл ауданынан хабарласып отыр Тоғжан есімді біздің тұрақты көрерменіміз. Ондай пайда болмайды деп сенімді айта аласыз ба? Оған енді 100% сенімдімін, ондай болуы мүмкін емес. Одан бері пайда болса, мінекей 4 жылдан аса уақыт болды. Одан бері пайда болады, одан пайда болар еді. Негізі ондай махаббат сезім негізі тез пайда болады ондайда, ондай жағдайда. Бірақ біз кімдеке 4 жыл, енді 5 жылға аяқ басайын деп отыр. Ондайға жоқ. Мүмкін сізде ондай жаңағыдай сезім болмаса, мүмкін енді қыздардың тарапынан да болуы мүмкін қой. Енді біз айта алмаймыз ғой, тек қана жігіттер жақсы көреді деп, иә? Жоқ, енді мысалы ол қыз жақсы көріп мені ұнатып отса, негізі оны сезесің ғой былай. Ондай жоқ. Ондай жоқ. Сіздер кәдімгі шынайы дос. Иә, кәдімгі шынайы дос.
расымен де қымбатты көрермен таңғалмаңыздар, тек қана дарын емес. Қаншама адамдар менің таныстарымның ішінде де осындай шынайы араласатын қыз бен жігіттер бар екен негізінде. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қосайықшы тікелей эфирге. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирде, сіз өзіңізді таныстыра өтіңіз. Саламатсыз ба? Мен мынадай неге достық болып теңге сенімден келмейді, өйткені бұл қызбен жігіт достасқанда қалай екеуі достаса деген де ол жігіт болашақ жары болмаса, болашақ досы болмаса, кейін екеуі ажырасып кетсе бір бірін ренжіп қойса қалай болады? Достық жүріп кейін қолына ұстайды, кейін бетіне сүйгісі келеді, сөйтіп жүріп ол кейін алысқа кетіп қалса одан кейін жүрегі жараланады дейсіз ғой. Иә, жүрегі жараланады. Сондықтан бұл достық деген қазақ екеуміз ұмытпауымыз керек сияқты, дін деген бар, сол жағынан енді қалған кезде бұл достық деген меніңше ол болмайтын сияқты. Аға, енді сіздердің кездеріңізде қыз бен жігіттің арасында достық болды ма жалпы? Достық болғанда болды, ол кезде осы өте тамаша уақыт болған. Онда біз студент болдық, қолынан ұстауға ұялатынбыз. Қолынан ұстауға ұялып жаңағы алыстан сондай бір неден сыйлық жатырмыз. Демек ұнатып жүрген қыздармен дос болуға тырысатынсыздар, иә? Дос болуға тырысатынбыз, бірақ енді сондай бір арақашықтықты сақтайтынбыз. Ал қазір кезде ондай емес. Қазір білесіздер, қазақтардың енді бәрі айтып отыр ғой, қазір бұрынғы заман емес, өзгеріп кетті, жалпы болмысы өзгеріп кетті. Ренжітесіз, көп кездесіп отыр қыз жігіттер, жігіттер қызы. Анау хабар бар ғой, жаңа аша матайдың, содағы қарасаңыздар түсінікті. Рахмет, сіздің ойыңызды түсіндік, аға. Рахмет хабарласқаныңызға. Енді расымен, иә, мысалы бұрынғы кезде жаңағы қолынан ұстауға, иә, осылай жаңағы сезімін білдіруге тіптен үлкен кісілеріміз ғой қазіргі сол кездегі ұялатын. Қазір мысалы отбасында бір қыз бала болса, әкесіне айтып кете береді, иә, мой друг жаңағыдай, менің досым келіп тұр, мен қыдыруға кеттім деген сияқты, иә, барлығы ашық түрде айтылады. Енді жалпы айтыңыздаршы, достықтан басталған махаббат ұзақ ғұмыр кешеді дегенге келісесіздер ме? Енді қалай айтсам екен, мүмкін ұзақ, әр кезде енді әр адамда әрқалай ғой. Біреулерде мысалы сол достықтың арқасында махаббаты кейіннен мүмкін мәңгілік болып кетуі мүмкін, кейбіреулерінде жоқ. Өйткені дос болып жүріп екеуі барлық сырларын біріне айта берсе, ол ертеңгі күні үйленгеннен кейін ол бүкіл сырын біледі. Ана жігіт қай қыздың атқанын біледі, мына жігіт қай қыздың атқанын или нағыз қай жігіттің атқанын біліп жүрсе, сен ертеңде ол все-таки ол мен дұрыс болмайды деп ойлаймын. Бірақ мен өзім бір сіздерге как үлгі ретінде айтып өтейін, бізде бір дос балам бар, ол әлі үйленбеген, бойдақ, қасында тоже бірге жұмыс жасайтын әріптесі бар, екеуі де бойдақ, екеуі де бір отделде жұмыс жасайды. Бірақ айтады, ой, біз екеуміз өлергендей доспыз, екеуміз сырымыз бар, аямаймыз, қандай қиыншылық болсын. Дәлдәрін сияқты. Ақшаны дарын айтпақшы, иә, ақшамен де немен де қандай не беремін дейді. Айтамын, иә, ақырын, сен досқа ұқсай алмайсың, сен ұнататын сияқтысың ғой десем, айтады, жоқ, менде ондай сезім жоқ дейді дос. Өзі байқамайды. Өзі байқамайды, бірақ та бірге араласатын жаңағы әріптес қызын екеуі жаңағы досы дейді. Екеуі бірге келген кезде қыздың қалай мен досымды қаншалықты ғашық, досыма ғашық екенін сырт көзден білініп тұр да. Солдан енді осыдан байқауға қайта аламын да мен, жоқ, ондай қарым қатынасым болмайды. Енді біздің хабарымыздың аяқталуына бірер минуттар қалды. Хабарымызды қорытындыласақ, Дарын, экранның ар жағында отырған көрермендеріңізге не айтар едіңіз? Жалпы сізді жаңағыдай мына бала қызық екен деген сияқты ойлап қалған болар. Олай ойламаңыздар, мен шынайы доспын деген сияқты, менің өзімнің жаңағы ұнататын қызым бар деген сияқты. Енді көпке топырақ шашпаймын. Жалпы негізі менің ұнатып жүрген қызым бар. Оны жаңа дос қыздарында біледі. Бірақ енді бір-бірімізге жақын доспыз. Ондай бір арамызда махаббат немесе одан басқа ештеңе болған жоқ, тек қана достық. Соның дәлелі ретінде. Рахмет, Дарын. Бағдат, сіз не айтасыз? Мен не айтам? Қысқа да нұсқа айтсаңыз. Енді
ер адаммен өзіміз даже дінімізде де алып қарсақ та қай бір жерде алып қарамыз да ер адам әйел адамда достық қарым қатынас әлі жазылмаған. Сол себепті мен барлықтарына деп айта алмаймын енді, өйткені кейбіреулер мүмкін шынайы дарын секілді дос болып жүргендер де бар шығар арасында. Сол себепті енді өз басым өз ойымда қаламын деп айтамын. Рахмет енді бүгін студиямызға келгендеріңізге. Әрине хабардың басынан бері айтып жатырмыз, иә, екі түрлі пікір, әрбір адамның өзінің ойы деп. Дарын, әрине сізде біз шынайы достық екеніне сенеміз. Сіз ғана емес, өмірде жалпы қоғамымызда ондай адамдар бар. Қыз бен жігіттің арасында достық бола ма, болмай ма, қымбатты көрермендер, өздеріңіз шешіңіздер. Мен сіздермен қоштасамын ертеңге дейін. Сау болыңыздар.